12 жасқа толған балаларға арналған. Бабаның ұлы мүддесі де, даланың ұлы мұрасы да өскелең ұрпаққа аманат. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде ұлы дала мұрасы бағдарламасы. Тізгінде мен Назерке Алдиярова және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Бүгінгі біздің студиямыздың мейманымен таныс болыңыздар. Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің халық аспаптар бөлімінің оқытушысы, күйші, республикалық байқаулардың лауреаты Әйгерім Орман. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Қайырлы күн, қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Керемет, енді осындай бір тамаша көңіл күйде біз эфирімізді жалғастырайық, сұхбатымызды бастайық, иә? Ең алдымен өзіңізбен танысықтан бастасақ, етене танысайық. Менің есімім Әйгерім Орман Амангелдіқызы. Осы Ақтөбе қаласында, жаңа өзіңіз атап өткенде, Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыка колледжінде домбыра класының оқытушысымын. Барлық кішкентай бала кезімнен дерлік, енді домбыра серігім болды, музыка мектебінен бастап. Музыка мектебінде 5 жыл ары қарай осы өзім жұмыс жасайтын қара шаңырақта 4 жыл білім алдым колледжде. Одан әрі білімімді Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетінде жалғастырып, қазіргі таңда осы алған біліміммен кішкентай балалармен бөлісіп келе жатырмын. Енді сәл кейінге шегініс жасасақ, иә? Ең алғаш осы домбыраны қолға ұстатқан кім? Жалпы өнерге қадамыңыз қалай басталды? Жалпы өнерге қадамым үйде ең бірінші нағашы ағаларымнан көріп, өзім іздеріне түсіп жүріп үйренген болатынмын. Одан кейін музыка мектебіне, қазіргі таңда бірінші балалар музыка мектебінің директоры Лида Исаналина деген ұстазым, сол кісі жетектеп алып барып, домбыра ұстатып қолыма кәсіби түрде нота мен күйлерді үйреткен сол кісі. Ары қарай Жигалиева Узипа Жигалиевна деген ардақты ұстазымыз, үлкен ардагер ұстаз қазіргі таңда сол мұғалімнен білім алдым. Енді мен үшін үлкен мақтаныш осындай ұстаздардың алдын көрген. Бірақ ең басы осы кішкентай кезімде, бала кезімде нағашыларымнан қолынан ұстаған көргеннен басталды деген басында қызығушылық. Түсінікті, енді кез келген өнер болсын, ол көбіне осы бір атасы жағынан, әкесі жағынан, немесе нағашы жағыларынан дарып жатады. Енді мен түсінгенім бойынша, сіздің де отбасыңыз, сіздің де әулетіңіз осындай бір өнердің ауылынан алыс емес. Алыс емес, иә. Әкем жағынан да бар, атамның інілері, бірақ олар кәсіби ешкім қумаған, артын кәсіби жалғастырмаған. Дегенде қазақта әу демейтін қазақ жоқ, барлығы домбыра ұстайды ғой. Ары қарай енді жалғастырып білім алып кеткен тек мен болдым отбасында. Түсінікті, енді кейбір отбасында, кейбір жандар тіпті осы қыз баланың өнер жолына келуіне бір басқаша көзқараспен қарайды. Иә, өнер жолы ауыр жол деп айтып жатады. Енді осыған сіздің отбасыңыздың көзқарасы қандай болды? Бастапқыда музыка мектебінде оқығанда онда ешқандай қалай қарсылық болған жоқ. Музыка колледжіне түсем деген кезде кішкене әкем тарапынан бір сөздер болды. Сондай қыз бала ертең тұрмысқа шыққанда ары қарай жалғастыра аласың ба, осы өнермен жүре аласың ба деген сияқты. Енді солай тағдырыма жазылған шығар, өнер жолын жалғастырып, өнерде жолдасыммен таныстым, солай енді өнер жолында жүрмін. Яғни сіздің отбасыңызда өнерді қолдайды? Қолдайды, иә. Керемет, иә. Егер де бойда бар талантты дер кезінде танытып, көрініп жатса, әлбетте не үшін, не себепті оны одан әрі шыңдамасқа, одан әрі дамытпасқа. Енді қазіргі таңда осы күйшілік өнері жалпы атадан балаға мирас болып келе жатқан бір үлкен құндылық өнер, иә? Енді осы күй дегеннің өзін жалпы өзіңіз қалай сипаттар едіңіз? Күйдің құдіреті бар ма? Құдіреті бар. Күй деген сөзінің өзі жалпы талдап қарайтын болсақ, күй орысша айтсақ состояние, көңіл күй, көңілімнің күйі деген мағынада ғой. Күй орындағанда кейбір адамдар ішіндегі мұңын шығарады, қуанышын шығарады. Ол деген ішкі сезіміңді жеткізу былай айтқанда. Өте құдіретті дүние күй деген. Енді белгілі бір күй жалпы кез келген жағдаятқа немесе табиғаттың құбылысына байланысты шыққан. Жалпы біздің тарихымызда да қаншама өзінің орнын қалдырған, яғни өзінен артынан біршама осындай бір өнер туындыларын қалдырған күйшілеріміз де бар. Енді өзіңіз осы
күйшілік өнерде жүргеніңізге қанша жылдың көлемі болды? Кәсіби түрде, енді екі колледжбен жоғары білімде 8 жыл оқыдым. Арғара енді 10-11 жылдай болды. Есепті қоспағанда. Түсінікті. Енді сіздің қазіргі таңда атқарып жүрген қызметіңізге оралайық. Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің халық аспаптар бөлімінің оқытушысы екенсіз. Енді осы қызметте жүргеніңізге қанша уақыт болды? Биыл 2-ші жыл. Жас мамансыз бұл салада. Енді шәкірттеріңіз жалпы қарасы қандай? Музыка колледжіне өзі музыка мектебінде 5-7 жыл оқып, өздері қалап, армандап түскісі келетін балдар келеді. Сол жақтан конкурс түрінде түседі ғой, енді ең жақсы алып кетеді ау, ойнай алады ау, аржан таланты бар ау дегендер түскендіктен балалар дарынды, жақсы балалар түседі бізде. Керемет. Енді біз сұхбатымыз әрі қарай жалғастырамыз. Сізден бір жақсы қонаққа деп күтіп отырмыз. Бір күй орындап берсеңіз, қандай күй орындайсыз, атауын атып түсін түстеп. Сіздерге осы біздің жергілікті кеші композитор Қазанғап бабамыздың күйін орындап бергім келіп тұр. Табақ тарту деген күй. Осы табақ тарту деген күйін енді ол замандағы киіз үйде өмір сүретін кезде, той томалақтарда ас бергенде ет асылатын жері бір киіз үйде, қонақ күтетін жері бір басқа киіз үйде, екі ортаға табақты жылқымен тасиды екен көтеріп. Сонда сол көріністі көріп қуанған Қазанғап табақ тарту деген күйін шығарған екен, соны орындап берейін. Мархабат ендеше. Thank you.
керемет. Расымен, бір күйді тыңдаған кезе, бір дүниені тылсым күш секілді, бір дүниені бір тілсіз сөйлеп тұрған секілді. Ерекше қағыс, ерекше мәнер осының барлығы сіздің осы бір қасиеттеріңізді қалыптастырған, сіздің атап отқан ұстаздарыңыз еңбегі. Әрине, енді қазіргі таңда жалпы күйшілік өнер ол күрделі өнердің бір түрі десек те болады. Оны бір бар фонограммамен орындай салуға да келмейді, өйткені күйді орындау үшін үлкен бір жүрек керек. Енді нағыз таланттың бойында, нағыз күйшінің бойында сіздің ойыңызша қандай қасиеттер болу керек? Ең бірінші ол Құдайдан берілген дарын, талант. Енді екінің біріне домбыра сату жібере алмайсың, сатқан күннің өзінде. Енді ар жағында жоқ болса, баланың өзінен білініп тұрады. Ол үшін кәдімгідей бір жан күйер болу керек күйге. Домбыра ұстаған, күй тартқан адамның бойында бір елге деген, осы қазақ ұлтына, жұртқа деген бір махаббат болу керек деп ойлаймын. Осы өнерді ары қарай алып жүру үшін. Енді біздің студиямызға келген біршама күйшілердің айтатын әңгімесі, күйшіге сабырлық керек дейді. Себебі белгілі бір шығарманы үйрену үшін біраз еңбек керек, біраз уақыт керек. Енді сіз осы тұрғыда не айтасыз? Осы тұрғыда өзімізде студент болдық, қазіргі таңда студенттерге дайындап жүрміз. Емтихандар бізде ай сайын болады ғой. Бір күй, бір жалпы 3 минут, 4 минуттың көлемінде ғой ойналып кетуі. Бірақ сол 3 минуттық күйді орындау үшін біз 3 ай дайындаламыз. 3 ай әр қағысын, әр нотасын жаттау, ол нотасын жаттап болғаннан кейін ол күйді түсіну керек, түсінгесін оны өзі жеткізу керек ар жағынан. Сонда үлкен еңбекті талап етеді. Енді осы тұста бір күйшілікті үйренудегі бір қызық тәсілмен танысқым келіп тұр. Енді қазіргі таңда домбырашыға әсіресе күй орындаушыға ноталық, яғни үйрету әдісінің қажеттілігі, жалпы оны қолдан қолға құймақұлақтық үйрету әдісі арқылы үйретудің жалпы қандай айырмашылығы бар? Ноталық үйрету мен құймақұлақтық әдіспен үйретудің қайсысы ыңғайлырақ деген сұрақ туындайды. Негізі кәсіби түрде нотамен үйреткен ыңғайлырақ. Енді бізге күйдің жетуі тарихы қолдан қолға жетті ғой. Енді бір ұстаздан шәкірт үйреніп, қасына барып, сол 3 айлап, 5 айлап, малын бағып беріп, қасында көмектесіп жүріп үйренген. Енді бұрынғы кезге нота жоқ, сауаттылық жоқ кезде ол әрине жақсы, бірақ қазіргі таңда барлығы дамыған заманда тек қана күймен шектелмей, біз шетел шығармаларында орындаймыз, кәсіби басқа да шығармаларды орындаймыз, сондықтан нотамен үйреткен ыңғайлырақ. Нота білген жақсырақ, иә. Бірақ осы күйдің барлығын қолдан үйренген күйдің бәрін нотаға сыйғызу, нотада оны көрсету мүмкін емес. Нотамен тек негізін ғана шығарып, ары қарай тыңдау арқылы, көру арқылы үйренеді ары қарай. Өңіріміздегі осы күйшілік мәдениеттің жағдайын сіз қалай бағалайсыз? Күйшілік мәдениет, енді егер жас өскелең ұрпаққа қарайтын болсақ, музыка мектептерінде қызығып, оқып, үйреніп жүрген балалар көп. Және алдымызда біздің ұстаздарымыз бар, ардақты үйретіп жүрген, бастап жүрген. Соған қарағанда өте жақсы. Ұстаздарымыз бар, шәкірттер бар. Қызығушылық бар, жәйінде күйшілікке деген, күй өнеріне деген берілетін баға да жоғары. Әрине жоғары. Бұл тұрғыда тағы да әлеуметтік желілерді айта өткім келеді. Енді TikTok-ты көбіне зиян уақыт алады деп айтып жатамыз ғой, бірақ маған келетін бір шәкірттер орысша сөйлейтін, орыс мектепте оқитын қыз келді. Қызығушылығы сол TikTok-тан домбыра тартқанын көргеннен қызығушылығы оянып, үйренгісі келіп келген. Сондықтан кішкентай балалардың да қызығушылығы қазір өте жақсы деп айтуға болады. Енді осындай бір күйлерді дәріптеу енді қазіргі таңда әлеуметтік желілер арқылы жүзеге асып жатыр. Оның ішінде жаңа өзіңіз атап өткен TikTok желісі деген секілді, иә. Оның барлығы бір трендке айналды десек те болады. Енді ал өзіңіз осындай бір желіде өзіңіздің өнеріңізді көрсетіп жиі тұтынасыз ба? Желіде жоқ, желіде салған жоқпын. Мүмкін алдағы уақытта жоспарда бар. Видеом бар. Мүмкін, иә, жоспарда бар негізі. Енді мынадай бір ескі күйлерге, иә, жаңаша дем беріп, осындай бір әлеуметтік желілер арқылы халыққа жеткізуге қазіргі таңда ол таптырмайтын үлкен мүмкіндік секілді көрінеді. Енді одан бөлек жалпы күй өнеріне тоқталатын болсақ, қазіргі таңда мына попури ретінде әртүрлі күйлерді тыңдап жүрміз, иә, яғни күйлердің бір қосындысы ретінде. Өзіңіз сондай бір күйлерді жиі орындайсыз ба? Бұл да бір жаңашылдық қой енді.
жаңашылдық концерттерде ыңғайлы өте. Енді бұл концерттерде уақыттың тығыздығынан пайда болған дүние деп ойлаймын. Енді бір концертте 10 күй орындағаннан бір номер қылып, 10 күйден әр қысқа-қысқа үзінді орындау. Және халыққа құлағына сіңімді әр күйден басын білсе де, әйтеуір күйлер таниды ғой деген ойым бар негізі. Жалпы концерттерде орындап тұрамыз ондай күйлерді. Енді өзіңіз осы домбырадан басқа өзге де бір аспаптарды меңгергенсіз бе? Колледж қабырғасында жүргенде бізде жалпы фортепиано сабағы өтті. Сол фортепианода сәл ойнай аламыз. Және гитарада домбыра. Енді алдағы уақытта мүмкін бір басқа аспапқа қызығушылығыңыз пайда болып, мүмкін үйренердің бір ойыңыз бар шығар. Мүмкін негізі музыканттарға ол қатты аса қиын дүние емес. Негізі музыканы білсе, түсінсе, нотаны білсе, кез келген аспапты меңгеріп кетуге болады негізі. Тек қана қызығушылықтың болса ғана. Ендеше сіздер жоқ болсын, тағы да бір күй сұратамыз міндетті түрде. Екінші Құрманғазының шәкірті осы өнердегі өзінің ойып тұрып орнын алған Дина шешеміздің күйін орындап берейін. Домалақтайын. Thank you.
қандай керемет. Расымен рухани дем алып отырмын, байқап отырмын, ерекше, өзгеше бір қағыстарды қолдандыңыз. Енді бұндай бір дүниені шығару үшін біраз еңбек керекті көрініп тұр. Енді жалпы осында бір өнердің бағасын беретін де халық. Қазіргі таңда кейбір дарын иелері арнайы оқу орнын бітірмесе де, жалпы қытылмен айтқанда дала консерваториясын бітірген жандар деп айтады. Сонда бір арнайы оқу орнын бітірмесе де, халықтың ықыласына бөленіп жүрген жандар жетерлік. Сіздің ойыңызша, нағыз күйші кәсіби білім алу міндетті ме? Егер жұмыс жасаймын, үйретемін демесе, әрине міндетті емес. Жалпы қолдан үйреніп, өзі үшін орындап, үйреніп жүрсе, әрине ол жақсы. Тек енді біз кәсіби үйренгеніміз арғы қарай оны жалғастыру, өзінен кейінгі оқушыларға үйрету мақсатында ғой енді. Алайда қолдан келгенше осындай бір дарынды байқаса, арнайы білім алып, я кәсіби тұрғыда оны дамытып, одан сайын яғни шыңдаған. Енді нағыз таланттың сыналатын жері ол жарыс. Өзіңіз таныстырғанда республикалық, халықаралық байқаулардың лауреаты деп таныстырдық. Жалпы осындай бір жарыстарға жиі қатысып тұрасыз ба байқауға? Қазіргі таңда жоқ. Бұрын оқып жүрген кезде, студент болған кезде қатысқам. Енді ары қарай отбасылық өмір, жұмыс деп ондай байқауларға қатысып жүрген жоқпын қазір. Енді мүмкін алдағы уақытта осындай бір байқаулардан бой көрсетуіңіз де мүмкін шығар, иә? Әрине. Енді өткені бойда бар талантты қолдан келгенше тұншықтырмаған жөн. Иә, әрине. Өзіміз айтқандай осы нағыз шыңдалатын жерде сол бір байқаудың, жарыстың барысы ғой. Әр адамға иә, дамып, кәсіби білім алып, одан әрі шыңдалып отыру керек негізі. Сондай байқауларға жаңадан күй үйренеді, жаңадан бір тағы да бір басқаша дүниелер үйренеді. Өте пайдалы оқу ұстазым. Енді жалпы дарындылық тұқым қуалайды дегенге сіз қаншалықты келісесіз? 100% келісемін. Өзіміз көріп жүргендей музыкалық өнер саласында жүрген отбасының балалары әрине білініп тұрады. Олар кішкентай кезінен уже құлақтарына сіңген, көрген, орындаған кезде де уже орындаған кезде де басқаша орындайды олар кейде. Енді дарын қуалайтыны әрине дұрыс. Ол бір бар құбылыс, иә? Бар, иә. Енді қазақта бір керемет сөз бар, арқаға барсаң әншімін деген, батысқа келіп күйшімін деме дейді. Енді батыс өңірі осы күйшілік өнердің нағыз қайнар бұлағы десек те болады, себебі әсіресе осы Ақтөбе өңірін айтатын болса, Қазанғаптың күйлері бірден, иә, Қазанғаптың күйлері бірден есімізге түседі. Алайда тасада кетіп жатқан, әлі де бір зерттеуді талап ететін күйшілер бар ма? Сіздің ойыңызша? Бар болуы мүмкін. Себебі қазақ халқы осы домбыраға күйге келгенде көптеген сынақтардан өтті ғой. Жаңағы ату жазасына кескен жылдары, мысалға айтатын болсақ, домбыра тартуға болмайды деп домбыраны жердің астына қазып, тығып, ұстап, сондай кездерден өткендіктен мүмкін ол ұмытылып кетті. Мүмкін білетін адамдар өмірден өтіп кетіп, ала алмай қалған болуы мүмкін. Әлі де зерттелмеген күйшілер көп болуы мүмкін деп ойлаймын өзім. Дұрыс айтасыз, енді кезіндегі идеологияның бір салдары шығар. Осындай бір ұлттық құндылығымыз жоғалып кете жаздады. Алайда қазіргі уақытта керісінше жаңғырып келе жатқан секілді, себебі бізді тәрбиелейтін де қоғамдық өмір. Бізді күнделікті өміріміз, тұрмыс тіршілігіміз осы бір әлеуметтік желіде өтіп жатыр. Және де әлеуметтік желіде байқаймыз, үнемі осы бір күйшілік өнер дамып келеді. Жастарымыз қолына домбыра алып, керемет қазақтың бір шама күйлерін, шығармаларын орындап, кішкене бір қысқа 15 секундтық видео салғанның өзі кезделген адамның осында отан сүйгіштікке, өзінің елін патриоттыққа тәрбиелеп, тіпті адамның рухын көтереді, иә? Енді осығанда сіз келісесін шарсыз деп ойлаймын. Әрине. Енді өзіңіз шәкірт тәрбиелеп отырсыз. Шәкірттеріңізден не нәрсені талап етесіз? Еңбек. Жалпы адамда 1% талант болса, 99% еңбек деп айтады ғой. Сондықтан да таланты қанша көп болсын, аз болсын, бар болсын, жоқ болсын, тек қана еңбек арқылы биік белестерге жетуге болады. Тек қана сол еңбек талап етемін, дайындық. Енді жалпы осы бір аталған оқу орнында осы бір күйдің, күйшілік өнердің беталысы қандай? Өте жақсы деп айтуға болады, себебі біздің
колледжімізден республикалық деңгейде байқауларға қатысқан шәкірттер міндетті түрде жүлделі орындармен оралып жатады. Республикалық деңгейде жақсы деңгей. Енді шәкірттің осында жетістікке жетуі ол ұстаз үшін, сіз үшін үлкен бақыт. Әрине, солай деп сенеміз. Енді өзіңіздің ұстазыңыз туралы, ұстаздарыңыз туралы біршама бір жақсы естеліктермен бөліссеңіз. Қандай ұстаз еді? Сіз қандай шәкірт едіңіз? Менің ұстазым музыка мектебінде соңғы жылы оқығанда Павлодар қаласынан келді. Музипа Жигалиевна деген ұстазым. Сол кісінің үйретуімен, оқытуымен, қызықтыруымен осы музыка саласына бет бұрдым, колледжге түстім сол кісіге өзіне. 4 жыл оқыдым. Бай қарағанда бізде маман дайындағанда мамандық сабағы жеке бір оқушымен бір мұғалім отырып сабақ өтеді солай. Ол кісі тек қана мұғалім емес, ақылшым, дос ретінде, ұстаз ретінде өте жақын болды маған. Әлі де қазір енді бірге әріптес болып жұмыс жасаймыз. Музыкада ол балаға тек сабақ берсем емес, ол баладан бір қабілетін ашсам, ол жақсы болса, сахнада биігірек тағы да шықса деген ниеті, тілегі болу керек. Ол шәкірт дайындау үшін бірінші шәкіртін жақсы көру керек деп ойлаймын. Сондай махаббат ұстаз бен шәкірт арасында, менің ұстазым мен сондай махаббат бар. Әлі күнге дейін жақсы көрем, сыйлаймын. Оқу бітіріп келгеннен кейін де ол кісілер өздері жұмысқа қастарына алып, жұмыс бастағанда қасымызда жүріп үйретіп, әлі ұстаздықты жалғастырып келе жатыр әлі. Мен айтқанын орындайтын шәкірт болдым, өте еңбекқор болдым студент кезімде. Сондықтан да болар, енді жақсы нәтижелер болды. Ұстаз бен шәкірт ретінде жақсы көптеген нәтижелерге жеттік. Ұстазыңыз салған сара жолмен өзіңіз ізімен еріп келесіз. Енді өзіңіз шәкірттеріңізбен арасында осында бір өзіңіз атап отқан махаббатты орнат алдыңыз ба? Әзірге енді жас маманмын, 1-2 жыл болды ғой жұмыс жасап жатқаныма. Енді ол кісілер сияқты сабақ беріп үйретуге дейін әлі бір 10 шақты жыл керек шығар, тәжірибе жинау керек шығар деп ойлаймын. Енді алдағы ойға жоспарыңызбен бөлісе кетсеңіз. Қазіргі таңда тек оқытушы болып жұмыс жасаймын. Алда осы орындаушылық жағында қолға алып, өзімді концерттерде сахнада сынап көрім келеді ендігі мақсатым. Негізі әрине сізге тек сәттілік тілейміз. Шәкірттеріңізді үлкен биік белестерге жете берсін, шығармашылықтың тек биік төрінен көрейік сіздерді. Әрине күйші үшін ол міндеттерді тек қана білім беріп қана қоймай, өзінде жеке дамытып жүру керек, жан жақты болу керек. Жалпы болашақта осы домбырадан бөлек өзге де бір аспаптарды меңгересіз деген ойдамын. Және өзіңіздің қызығушылығыңызға да байланысты оның барлығы. Енді жалпы осы уақытқа дейін қанша күй меңгердіңіз? Санамаппын, біраз негізі. Емтихандарда тапсырған күйлерімізді санасақ, негізі біраз болып қалу керек. Санап көрмедім әлі. Керемет, енді сәттілік сізге. Ерім ханым, біздің студиямызға келіп, осы сұхбат бергеніңіз үшін арнайы алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға тек сәттілік тілейміз. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Керемет, қымбатты көрермен, төл өнеріміз төрден түспесін деген тілекпенен біз эфирімізді аяқтаймыз. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.